Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде сүбелі сөз бағдарламасының кезекті саны. Қазақ ежелден сөз қадыры өз қадырым деп білген. Яғни әр сөзінің жауапкершілігін ерекше сезініп, әр сөзіне абай болған. Бүгінгі хабарымызда көтеретін тақырыбымызда осы төңірегінде болмақ. Студиямыздың қонағы сөздің тізгінін ұстап жүрген белсенді азаматтардың бірі, филология ғылымдарының кандидаты, Евразия ұлттық университетінің доценті Қанат Әуесбай. Студиямызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, асларына көрермендері. Сүбелі сөз бағдарламасына келіп қатысып, өзімнің үнімді білдіруге мұрсат бергендеріңізге мен де бек қуаныштымын. Ой, бәрекелді. Біз сізді журналистке саласынан да жақсы білеміз. Және соңғы уақытта әлеуметтік желі ол жағынан да белсенді көптеген пікірлер айтып жүрсіз. Жалпы әлеуметтік желі қазіргі кезде қоғамдық пікірдің индикаторына айналған секілді. Ондағы пікірлерді қолдануда біз нені ескеріп, нені жадымызда ұстауымыз керек? Бекарыс, өте орынды айтып кеттіңіз. Расында да әлеуметтік желі бүгінде қоғамдық пікірдің ғана емес, қоғамдық көңіл күйдің айнасы, қоғамдық көңіл күйдің барометрі. Яғни өте тек қана негативті посттар жазасың ба? Немесе бір адамның зәресін алатын комменттер жазасың ба? Немесе тек қана өмірден түңілген кертартпа психологиядағы адамдардың постына лайк бассаң, ол да сенің қоғамдық орныңды және тұлға ретіндегі сенің барлық қасиет қабілетіңді аша түседі. Яғни айна деп отырғанымыз сол. Сондықтан да біз не жазамыз, кімге лайк басамыз, кімге коммент жазамыз, өте абай болуымыз тиіс. Ылғи айтып жүрем, жақсы мәліметтерді ала білсең, жақсы қызықты танымдық мәліметтерді алуға ұмтылсаң, әлеуметтік желі бұл қазына. Жоқ, әлде керісінше тек қана негативке бой алдырам, бір адамның зәре ғұтын алатын, адамның мазасын қашыратын ақпараттармен сусындаймын, сондай ақпараттарды таратамын десең, ол мен бұны қоқыс салатын жәшікке теңеймін. Яғни адам сырлы, қазыналы сандыққа қол салса, әлде күл қоқыс салынған жәшікке ұмтыла ма? Не тұтынсаң, сол боласың. Осы тұрғыдан алғанда біз барынша өсеміз десек, танымдық тұрғыда өремізді кеңейтеміз десек, жақсы нәрсеге бізді дамытатын, бізді алға сүйрейтін нәрселерді, посттарды көбірек жазып, сондай комменттерге бой алдыруымыз керек деп ойлаймын. Басты назар аударатын нәрсе осы. Жақсылық таратуға. Жақсылықты таратуға ұмтылған жөн. Өте дұрыс айттыңыз. Енді жалпы сол әлеуметтік желіде сіздің бір айтып жүрген пікіріңіз бар. Жалпы әлеуметтік желі сыни ойлауды қалыптастырады деп. Иә. Бұны қалай түсіндіруге болады? Дұрыс айтасыз, мына азаматтық қоғамның бір көрсеткіші бұл сыни ойлай алатын азаматтардың көптігі. Сыни ойлай алмайтын азамат тек қана бір ғана суретті көреді. Мәселен, мынау картина, бұл жерде осындай сурет салынған деп тек қана бір қара дүрсін ғана, өте атүсті ғана ойлайды. Ал сыни ойлауда әрбір деталь, мысалы картинадағы әрбір деталь, ол қалай салынған, қандай бояу қолданылған, қандай бояу араласқан екен деген сияқты өз-өзіне сұрақтар қоя отырып. Осымен дейтіксі кеп отыр деген сияқты. Өзіне сұрақ қоя отырып, суретшіге де қоя отырып, бәлкім интернетке жүгіне отырып, түрлі танымдық тұрғыдағы пайдалы мәліметтер ала бастайды. Сыни ойлау деп тек қана біз кейде кері қарай ойлап қаламыз. Сынай беру керек екен ғой деп, бір нәрсені сынай беру керек екен деп. Сыни ойлау деген өзіңе алдымен сұрақ қою. Өзіңді сынау бірінші. Өзіңді сынау. Осыны мен қаншалықты дұрыс түсініп отырмын, қаншалықты пайдалы ойлап отырмын. Нақты өмірден келтірейін, сіз бір адамның постын оқыдыңыз, және оның астына жазылған көп деген комменттерді оқыдыңыз. Сол постыны оқи отыру арқылы, оның астына жазылған комменттерді оқи отыру арқылы сіздің осы тұрғыдағы сыни ойлауыңыз қалыптаса бастайды.
Бұл комментіге сіз жауап жазасыз, комментке жауап жазғаннан кейін сізге оған тағы жауап беріледі. Сонда адам бір-бірімен пікірлесу арқылы бір нәрсені жан-жақты біледі. Бір нәрсені жан-жақты біледі. Ал қоғамдағы көп деген құбылысқа көзқарас тек қана бір жақты ойлаудан туу мүмкін. Сіз Лондонда болып келдіңіз, оқып келдіңіз сонда. Жалпы енді батыс елдерінен біздің рухани тұрғыда үлгі алмайтынымыз белгілі ғой енді. Бірақ сапалық тұрғыда, кәсіби шеберлік тұрғысынан алғанда біз алатын өнеге үлгі бар ма, қандай үлгілер бар? Кәсіби дегенде мына журналистикасын, масс-медиа саласын айтып отырмыз ғой, қателеспесем. Бұл жерде айтып кететін нәрсе, мына жаңа технологиялардың, интернеттің дамуымен бірге жаңа технологияның игіліктері әсіресе осы ақпарат құралдарында ешкімге таңсық болмай қалды. Өйткені жаңадан шыққан нәрсе ол ертесіне Қазақстанда да пайда болады. Әрине, Кеңес одағы заманында бізде шекара болды, тас қамал болды ортада. Біз олардағы жақсы нәрселерді ала алмай келдік. Ал қазір шекара ашық, оларда пайда болған кезде бізде де ертесіне пайда болады. Оларда бар нәрсе бізде де бар. Сондықтан мына кәсіби тұрғыда бір айтарлықтай айырмашылық бар деп айта алмас едім. Тіпті ол мүлдем жоқ деп айтам. Ал енді ең басты олардың артықшылығы, ерекшелігі тек қана сол ағылшын тілінде жатыр. Өйткені сіз ойлаңыз, қазір қазақ тілінде жазсаңыз, тек қана осы Қазақстанның аумағында ғана бір нәрсе белгілі болуы мүмкін. Ағылшын тілінде жазылса, ол бүкіл әлемге тарап жатыр. Сол тұрғыдан алғанда, әрине, тілдің ауқымы, өрісі, неғұрлым кең болған сайын, адамның мүмкіндігі де арта береді. Оған жарнамалық қаржы да құйылады. Қыруар қаржы құйылады. Сондықтан кез келген ақпарат құралдары оның аудиториясы кең болса, ол дамитыны сөзсіз ғой. Осы тұрғыдан алғанда бір ғана осып тұрғаны бұл тек қана ағылшын тілінің арқасында деп айта аламын. Егер қазақ тілі сол ағылшын тілінің 1/3 бөлігінің беделіне жетсе, жаңағы бедел дегенде таралу ауқымына, өрісінің кеңдігіне қол жеткізсе, сонда біздің де мүмкіндігіміз артады, сонда біздің де өніміз шартарапқа жете береді. Ал басқалай мынау ақпараттық технология жағынан сол оларда бар камера, бізде де бар, оларда бар әлеуметтік желі, бізде де бар. Тек енді сәл кейбір процестер оларда бұрын шығуы мүмкін, бірақ ол тек қана уақыттың мәселесі. Енді сол батыс елдерінде қазіргі уақытта конвергентті журналистика деген пайда болды. Жиі айтылып жүр оларда. Ол қалай түсіндіруге болады оны? Бізде бар ма ол? Бізде дамытуға бола ма ол? Конвергенция дегенде ол әрі видеоны, әрі дыбысты, әрі мәтінді бір жерге жиналдыру. Бір жерге жаңағы жинау. Яғни бұрын сонда ойлайтын, сонда телевизияның орнын біреу алмастыра ма, радионың орнын біреу алмастыра ма, баспасөздің орнын біреу алмастыра ма деп. Қазір енді оған келіп жатырмыз. Интернеттің арқасында қазір осында болған оқиғаны, есіктің алдында болған бір оқиғаны видеоға түсіп, телефоныңызға түсіріп, интернетке салып қоясыз. Яғни сізге теледидардың да қажеті жоқ. Оны сіз видеодан, интернет сайттан көріп аласыз. Дыбысын естисіз. Дыбысын естисіз. Яғни радионың міндетін атқарып тұр. Үшіншісі бұл мәтін оқисыз, яғни газеттің міндетін атқарып тұр. Тіпті конвергентті журналистиканың артықшылығы, сіз мәтінді көріп қана қоймай, дауысын естіп қана қоймай, видеоны ғана көріп қоймай, астындағы комменттерді оқисыз. Бірақ мына нәрсені біз түсініп алуымыз керек, қоғамда мынандай пікір бар, конвергентті журналистика шықты, біз енді ақыры видеоны көреміз, дыбысты естиміз, мәтінді оқып аламыз. Енді бізге теледидардың да, радионың да, газеттің де керегі жоқ шығар деген сияқты бір кереғар пікірлер айтылып отырады. Әр ақпарат құралының өзінің орны бар, көрермені бар, оқырманы бар және тыңдарманы бар. Осы тұрғыдан алғанда мына конвергентті журналистика ақпарат құралдарын мүлдем жойып тастайды дегенмен мен мүлде келіспеймін. Оны тек қана менің сөзім емес, ол бүкіл әлемде айтылып жүрген нәрсе. Енді барлығы журналист маман, осы саланың маманы болмағаннан кейін ол туралы біз осы
жалпы бұқараға көбірек айтуымыз керек. Енді осы журналистикада қазір соңғы уақытта оларға қосымша блогерлер деген шықты. Иә. Енді бұл екеуінің ара салмағын қарасақ бірдей болып баратқан секілді. Көп жерлерде журналистерден гөрі блогерлерге көбірек көңіл бөлінеді мысалы. Журналистерде блогерлік салада да журналистік салада да қатар қызмет атқарып жатыр. Жалпы осы екеуінің парқын қалай түсіндіруге болады? Осы орайда енді қоғамда көп қойылатын сұрақ, блогерлер журналистердің орнын алмастыра ма? Қазір енді журналистерді емес, блогерлерді көбірек оқиды деген сияқты пікір қалыптастырды. Мен айтар едім, әркімнің өзінің бір аудиториясы бар. Әлбетте блогердің пайдалы болуымен журналистердің аудиториясы кішкене шектеліп жатыр. Бірақ блогерлер деген оның артықшылығы ол дәл қазір, мына осы сәтте өзінің әлеуметтік желіде болмаса блог тобында пікірін қалдырады. Осы тұрғыдан алғанда жылдам әрі тез болған сайын блогердің посты кішкене асығыстау жазылғаннан кейін бір танымдық мәні, зерттеу тұрғысынан мәні аса көп бола бермейді. Бірақ ең бастысы ақпарат беру. Ең бастысы ақпарат беру, иә. Екінші жағынан әйтеуір қоғамға қозғау салатын эффектісі бар, онымен келісемін. Ал бірақ журналистердің зерделеу тұрғысынан бір нәрсенің оңғыл шұңғылын әбден зерттеп барып, қоғамның көзін ашу мақсатында келген мәселеге басқаша көзқараспен қарау тұрғысынан ол журналистің еңбегін ешкім жоққа шығара алмайды, және бір-бірін ол ешқашан алмастыра алмайды. Кез келген журналист ол блогер бола алады, егер өзі қалап тұрса. Бірақ мықты блогер ол, мықты журналист болуы екі талай, өйткені ол журналистика деген көп жылғы тәжірибемен келетін нәрсе. Енді осы орайда қазіргі уақытта әлеуметтік желіні қолданушыларын ақпарат құралдары өкілдерімен теңестірді. Иә. Бірақ бұл сөздің жауапкершілігін, ақпарат таратудың жауапкершілігін қаншалықты сезіндірді? Мысалы, әлеуметтік желіде әркім ойына келген жазғысы келеді. Ал журналист ол кез келген нәрсені жаңағыдай сыни көзқарастан зердесен өткізіп бара жатады. Әрі журналистің редакциялық саясаты бар. Сол редакциялық саясатпен сәйкесе ме деген сияқты сауалдар туындайды ғой. Ертең оны бас редактордың орынбасары қарайды, немесе бас редактор қарайды. Ол газеттің немесе ақпарат құралдарының үстінде тұрған бір құрылтайшылары бар. Әрине, осы тұрғыдан алғанда блогерлердің журналистермен салыстырғанда қолы шешулі, не жазам, не қоям, не айтам десе өз еркінде. Бірақ енді мынаны қараңыз, одан қорқудың қажеті жоқ деп айтам. Өйткені егер қоғамға теріс құндылықтар беретін нәрселерді жаза бастаса блогер, ол адамдар ақымақ емес қой, оны түсіне бастайды, сезіне бастайды, және ол блогерден жазылушылар қаша бастайды, достықтан өшіріп тастайды. Әлеуметтік желі қолданушыларының арасында кейде бір жаманшылық ақпарат таратуға құмар болып тұра ма? Сәйбір бір жақсылық ақпараттан көрі жаманшылық ақпараттар көп бөлісіледі, көп пікір айтылады. Өзіңіз айтып жүрген вертер синдромы деген әлеуметтік желі өзіңіз жиі айтып жүрген. Осы жаманшылық ақпарат таратудың қаншалықты қоғамға зияны бар? Осы вертер синдромы туралы айтқан сөзім қазір есіме түсіп отыр. Осыдан бір жарты жыл бұрын мына қоғамда шақалақ нәрестесін әжетханаға тастап кету, талаққа тастап кету сияқты оқиғалар жиілеп кетті. Сол кезде өзім енді осы журналистика саласының маманы болғаннан кейін, масс-медиа маманы болғаннан кейін ізденіп қарап отырып бір кішкене осы саланы зерттегенім бар. Неге көбейіп кетті? Әрине, бірден бір себебі бұл емес. Бірақ соның ішіндегі ең үлкен себебі ақпарат құралдары неғұрлым бір жамандықты, негативті маздатып, қоздатып, соны өрбіте берсе, адамда мынадай ой пайда болады. Мысалы, осы нәрестені тастап кету туралы, ойбай тастап кетті, қазақтың қыздар не болып барады, заман бұзылып барады деген сыңайдағы мәтінді жаза берсе, соған бой алдыра берсе, расында да бір
шалыс кетип, түзүү жолдон адасып кеткен адам ойлоо мүмкүн. Мисалы, кыз бала дейик. Эй, баласын таштап кетип жаткан мен гана эмес экен, башкалар да таштай берет экен, ал азыр калыптуу кубулушка айналды. Неше мен де таштап кетсем иштеңе кылмайт. Башкалар да таштап жатыр го деген сыякты. Ой өтө калыптуу ой пайда болот. Вертер синдромы дегенибиздин мааниси осунда. Жукпалы. Я 80-ci жылдар кателешпесем, мына Европанын кай элдеринде экен, кай элинде Австрияда кателешпесем, Австрияда метрода өзүн-өзү өлтүргөн окуялар жийлеп кеткен экен. Сол окуялар тууралуу акпарат куралдары жагы сенсация кылып, арзан рейтинг кылып, жаза берген, кузата берген, мазата берген. Осы окуяны бир ширата берген экен. Ширата бергенден кийин осындай суицидтер, метродагы суицидтер көбөйүп кеткен экен. Кала бийлиги айтыпты, осуну акпарат куралдарында айтпай ак бир мораторий жарыялап көрөйкчү. Осу такырып мүлдөм айтылмасынчы деп журналисттерге өтүнүч кылат. Сол өтүнүчтүн аягында расында да бир ай бою осу такырып жабык күйүндө калып келген экен, мүлдө айтпай койгон экен. Кийин статистика жүргүзгөн кезде караса, расында да жанагындай суицидтер өтө азая баштаган экен. Хабарыбыз аякталып калган экен, соңку түйүн иретинде бир ооз айтып өтсөңүз, бир таанышыбыз айткан экен, аузуңдан чыккан сөздүн колусуң, чыкпаган сөзүңдүн кожоюнусуң деген экен. Яны сөздүн жоопкерчилиги, ар сөзүңдүн салмагын, кадырын билүү керек деген сөз. Осы жагын алганда энди биз әлеуметтик элерге, желі қолданушыларға сөздің жауапкершілігін сезіну керек дейсіз ғой енді сонда. Иә, әлбетте, міндетті түрде сөздің жауапкершілігін сезіну керек, жаңағы айтқан тәмсіліңізбен. Өзіңіз мысалы қалай жазасыз? Бір пост жазатын кезде неше рет ойланасыз? Өте орынды сұрақ қойдыңыз. Бір енді өкінішке қарай қазір бізде блогерлер психиялы түрде дамып жатыр. Ойына не келсе соны жаза береді және әр төбенің басын бір шала береді. Мен бір қоғамдық мәселеге орай бір пост жазғым келсе, қатты егер жазбауға тұрсам, бірақ енді соншалықты бір құлшынысым артып тұрса, осы саланың мамандарына телефон салам. Нақты мысал, алтын белгі иегерлері грантқа түсе алмай қалды. Жұрттар шулады, ол қалай алтын белгі иелеріне грант бере алмаса, онда қайда қарап отыр мемлекет деген сияқты сондай байбаламға салды. Осы білім саласында жүрген азаматтарға телефон шалдым. Сұрадым, бұл қалай десем, олар айтады, мысалы, экономика мамандығына гранттардың саны барынша жыл сайын қысқарып отыр. Көп болса бір 10-15 грант бөлінуі мүмкін. Сол 10-15 грантқа пәленбай елімізде алтын белгі бар. Солардың көпшілігі қатысып, сонда бір маған бермегенде кімге береді деген оймен соған қатысып, соған түскісі келеді. Ертең өтемей қалса, сондай түсініспеушілікке жол беріліп жатыр. Сондықтан олар басқа мамандықтарды көбірек таңдаған дұрыс деген сияқты ойды айтты. Міне көрдіңіз бе, әр нәрсенің өзінің қайыры бар, әр нәрсенің ішкі себептері бар. Сондықтан бір ақпаратты естігенде, жаңағы сыни ойлау дегеннен шығады, тек қана алғашқы ойыңыз қате екенін ұғып, барынша ізденуіңіз керек. Және әлеуметтік желі қолданушыларына айтарым, келген мәселені жазарда, әсіресе жазылушыңыз фолловерлеріңіз көп болса, қатты жазыңыз кеп тұрса, алдымен ойланып алыңыз. Осы мен жан-жақты зерттедім ба? Осы саланың маманына телефон соғып, олардың пікірін сұрадым ба? Және бұл кімге арналған? Кімнің ойын бұзуы мүмкін? Бұл жалпы осы не үшін жазылуы керек деген сияқты сұрақтарды өзіне қойып отырса, онда біздің әлеуметтік желідегі жазу мәдениеті артады және азаматтық қоғамның санасы дамиды деген пікірдемін. Ой бәрекелді пікіріңізге. Қадырлы ағайын, бүгін бізде қонақта болған филология ғылымдарының кандидаты, Евразия ұлттық университетінің доценті Қанат Әуесбай. Студиямызға келіп, ой бөлісіп, қазіргі өзекті мәселелерге пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше, Алла амандық берсін.